мұсылман қазақтың міндеті. Кеудемізде табиғи түрде рухани қуыс бар деп білдік. Пенде шіркін рухани күтінбесе, көкіректегі қуыс бос сөзбен, бос әңгіменің кесірінен асқына келе, үңірейген қара құрдымға айналады. Адам бұдан соң іштей ыдырап, болмыстың бөлшектенуі қарқын алады. Бұның да алдын алмаса дерт айналасына жаппай жұғып, қоғамдық дертке айналады. Бұл түсінікті болды. Енді мынадай сұрақ қоямыз. Сонда мұндай рухани мерезбен күресетін әлеуметтік топ біздің қоғамда бар ма, жоқ па? Теория бойынша бар. Олар мұсылмандар тобы болуы керек. Сүндетке салсаңыз да, Меккенің қуыс кеуде халқын пайғамбар трансцендентті құндылықтарды қоғамға енгізу арқылы құтқарып қалған еді. Қазір де сол міндет өзгерген жоқ. Бірақ сол борышты саналы түрде арқалайтын ақ жүрек момындар тобы қазақ қоғамында табылмай тұр. Себебі мұндай ауыр жауапкершілік момынның жүрегіне үрей салады. Әдетте мұсылмандар рухани шөгіп бара жатқан дінсіз қоғамнан қорғанамыз деп діни орталықтарды паналайды. Жұмада мешітке ағылады. Мешітте тұрақты уағыз тыңдап, зекетін беріп, барынша намазын қаза қылмауға тырысады. Бірақ бұл пайғамбар арқалаған жауапкершілікке мүлде ұқсамайды. Исламды ұстанып, Құранға ұйыған кез келген мұсылман қазақ алаш жұртының мәдени құндылығын қорғауға, сақтауға, тұтынуға, сіңіруге, таратуға, оның жолында өле-өлгенше күресуге міндетті. Ұлттық ән, күй, жыр, ертегі, аңыз, шығарма, тарихи жәдігер мен ою-өрнек, кілем, кимешек, шапан, қала берді тыңдаған таңбалар түгелі мен мұсылмандардың қарауында саламат сақталып тұруы тиіс. Құранда ұлт пен ұлысты бір-бірін танысын деп, біріне бірі ұқсамайтын етіп жараттым деген аяттың мәніне терең үңілу керек. Қазақ жұртының өзіне ғана тән мәдени құндылығын Алланың бізді дараланып тұрсын деп тартқан айрықша нығметі деп қабылдау керек. Қазақ есімдерінде жиі кездесетін о, ү, ә, і, ө дыбыстарымен бірге ең соңғы дауысты дыбысқа түсетін екпіннің өзін бұзбай, қазақы нақышта ұстап тұру ең әуелі мұсылман қазақтың басты міндеті. Оның жүрегіндегі иманы қазақ қоғамындағы мәдени құндылықты шыр-пыр боп қорғаған кезде автоматты түрде көрінсе әсерлі болады. Яғни иман уағызда емес, мәдени майданда жария болу керек. Ал мәдени кеңістіктегі құндылықтан жүз қайырып өзіңе ғана ұнайтын діни жамағатта уағыз тыңдап отыра берсең, болмысыңа да дінге де қатер төнеді. Онсыз да ұлттық позициядан шегінген мұсылман қазақтар мәдени тұрғыдан өте жұпыны. Осы себепті де оларды араб құл деп айыптау қоғамда белең алды. Осындай айыптауға жол берген де мұсылмандардың өзі. Олар 5 парызбен 2 дүниенің проблемасын түбегейлі шештік деп шұғылақ ойлайды. Шектен шыққандары домбыра харам деп үкім айтып, өнер ордасын одан сайын үркітіп жіберді. Осындай таяз ойларына мезі болған ұлтшылдар исламға жоламауға барын салады. Егер қазақ мұсылмандығына сілкініс жасап, оған топырағында өсіп өнген бүкіл рухани һәм мәдени құндылықты махаббатпен тұтынып, жаппай насихат қылғанда, елдің діннен безуі де дәл мұндай масқара қарқын алмас еді. Сондықтан да Алтын Орда дәуірінен бері ұлы даланы рухани рахатқа бөлеген құндылықтар қазіргі мұсылмандардың өзіне бет бұруын күтіп, кітапханада шаң басып жатыр. Егер біздегі момындар осы құндылықтарды бойына сіңіріп, айналасына таратса, қуыс кеуде дерті төменгі шегіне құлайды. Алтын үлгі. Өзінің тарихын, әдебиетін, мәдениетін танымаған немесе менсінбеген қазақтар әсіресе ұлағатты ұрпақ өсіруде тұйыққа тірелді. Оларда өзін қорсынатын зиянды психология асқынып кетті.
баланың кеудесін құндылыққа толтырып, үлкен ғылымға жол ашатын қазақи құндылықтарды ескінің сарқыншағы сияқты көретін бейшаралыққа ұрынды. Көне жырларды жаттаса, заман ағымынан қалып қойған қараңғы бейбақтай сезінеді. Білім саласында тұйыққа тірелген мамандар мықты педагог, бала санасын бірден дамытып жіберетін керемет әдіс ойлап тапқан деп біресе Грузияның, біресе Латвияның, біресе Ресейдің мамандарынан франшиза сатып алудан жалығатын түр жоқ. Олар әкелген әдістің бірде-біреуі адамдық борышты арқалауды үйретпейді. Олардың дені кітапты бір күнде таусу, жылдам оқыту, есепті тез шығару, ментальды арифметика, баланың логикасын күшейту, жаттау қабілетін арттыратын қол жаттығуларын жасату деген сарында созыла береді. Мұндай мақсат НЗМ немесе түрік лицейі сияқты элиталық мектепке қабылдану. Ол мектепке өткенде адамдық борышты көздеп отырған ешкім жоқ. Баланың анасымен сөйлессең бүйтіп жауап береді. Балам бұл мектепке түссе ішіп жемнен, материалдық мұқтаждықтан мәңгі бақи тарықпайды. Өмір жолында кедергі болмайды. Өле-өлгенше айы оңынан, жұлдызы солыңнан туып, айдарынан желесіп тұрады деп сенеді. Жігітке жеті өнерде аз дегендей сөз жоқ, бұлар да адамның тіршілігіне керек құрал. Бірақ адамдық борышты арқалауға септеспеген соң, түптің түбінде бұлардың бәрі баянсыз нығметке айналады. Жауапкершілік арқаламайтын адам қуыс кеуде дертінен құтылмайды. Оның ең үлкен зияны бар. Интеллектуализмге шектен тыс ұрынған адам метафизиканың рухани сырларына өте алмайды. Фактіге ғана сенетін тастай логика жүректе интуициямен ғана сезіп білетін ақиқаттың нәзік жарығына қарай алмай қор болады. Адамдық борышты балаға сіңірудің алтын үлгісі қазақ тарихында жайнап тұр. Бізді надандықтан қорғап өткен Қаныш Сәтбаевтың қалыптасу үлгісіне назар салыңыз. Медеу Сәрсекенің қазақтың қанышы деген еңбегінде осы алтын үлгі айқын көрініс тапқан. Имантай ақсақалдың жас ұрпақ тәрбиесіне талабы аса қатаң болған. Ес біліп етек жиған бала ертелі кеш ойын қумай, нақты қарекетпен айналысуы тиіс. Молдалыққа жалдаған адамдары да әсіресе шариғатшыл немесе шала сауатты дүмшелер емес, оқу озық қалаларда медресе тәмамдаған оқымысты жандар. Талабына қарай сұрауы демекші, алдыңдағы шәкіртке олар Құран аяттарын сыпыра жаттатудан гөрі оқығанын ұғып, жаза да білетін сауатқа жетуін көбірек қадағалаған. Араб, парсы тілдерінде басылған кітаптарды оқу шәкірттердің бірінші парызы. Ал аятты мақамдап жақсы оқу екінші, үшінші жылдардың еншісінде. Мынадай жайт анық. Обалыдағы осы мектептен сауат ашқан бірде-бір шәкірт кейінгі ғұмырында дін жолына құлай беріліп, молда танып, басына сәлде салмаған. Көбі Имантай мен Әбікей ағаларына еліктеп, үлкен қалаларда, білікті мектептерде оқуға құштарлығын аңғартқан. Сол жылдарда кішкентай Қаныш тағы бір ұстаздан дәріс алған. Әдетте бұл сабақ өз үйінде әкесінің алдында өтеді. Әмбе оның кесеулі уақыты болмайды. Қысы жазы бірдей. Екеуінің көңілі қалаған кезде жүреді. Балам, жыр сабағын ұмытпалық. Кітабыңды әкел дейді әкесі. Былғарымен тысталған қалың кітапты құшақтаған Қаныш әкесінің алдына келіп отырады да саңқылдаған ашық даусымен оқи бастайды. Оқу аса жатық емес. Әредік дұрыс оқып отырмын ба дегендей күдікпен әкесіне жаутаңдай қарайды. Кейде әлде бір сөзге тілі келмей кібіртіктеп те қалады. Кітаптың тілі балаға аса ұғынықты емес. Түркі шағатайша, кейбірі парсша жазылған. Ақындардың есімі де бейтаныс. Руми, Сағди, Хафиз, Жәми, Науаи. Сөйтсе де бұларды оқу Молдекең алдында шарт жүгініп отырып, Құранның түсініксіз аятын жаттағаннан әлде қайда қызық. Көбіне оқитыны жүздеген бет ұзақ жырлар,
Жүсіп Злиха, Ләйлі Мәжнүн, Гүлстан, мың бір хикмет, Диуани пәни. Әкесі олардың кейбірін жатқа біледі. Кенжесі әлде бір сөзді ажырата алмай ежіктей бастаса, тұтас бір шумақты жатқа айтып, солардың мазмұнын да қазақшалап түсіндіреді. Анығында жыр оқу жас шәкірт зеріккенше созылады. Бірақ оны зеріктіру оңай емес. Баланың ұғымталдығы ғажап. Не бір қиын сөздерді, тұтас сөйлем шумақтарды екі айтқызбайды. Естіген сәтінде қағып алады. Оқуға құштарлығы да өзгеше. Білсем, көрсем деп ынтығып тұрады. Сыншыл әке перзентін әлде қызықтап, әлде болашағынан үміт күтіп, осы баламның зейіні бөлік, мұны анау-мынау жеңіл сөзбен шығарып сала алмайсың дейді екен. Әке еңбегі зая кеткен жоқ. Талапты шәкірт ескі заман ақындарының асыл мұраларын өз бетінше оқитын болды. Екінші мысалды Бауыржан Момышұлының өзі жазған «Ұшқан ұя» кітабынан береміз. Кейде менің өнеге алған, тәлім үйренген, дәріс оқыған ұстаздарымды еске түсіріп ойға бататыным бар. Сондай шырын шақтарда ең алдымен ата-аналарымның бейнесі елестейді. Солардың уағызы басымырақ бола береді. Дүние тарихы, жаратылыс шежіресі, жан-жануар болмысы жайлы алғашқы әңгімені әжемнен естігенімді, адамзат қауымының қалыптасуы туралы тұңғыш мағлұматты әжемнен алғанымды қалай ғана ұмытармын. Иә, әлемнің пайда болуы, тірлік дамуы, адамзаттың шығуы, өмір жайлы, шынайы сезіммен адамзаттық тұрғысындағы жан баурайтын аңыздарды айтқан. Ненің жақсы, ненің жаман екенін, нені сүйіп, неден аулақ жүруді үйреткен. Ар заңының, әдеттің жинағының алғашқы тарауларды таныстырған да ең алдымен атана, ағайын туған еді. Әрине, ол кезде мен де бір өзге сәбилер сияқты әжем айтқан ертегі мен аңыздардың түпкі байыбына бара бермейтінмін. Әке әңгімесінің өсиетін ұға бермейтінмін, және үлкендердің талай-талай өнегесін орындай бермейтінмін. Ол кезде мені қызықтыратын ертегі аңыздардың ғажайып оқиғалары еді. Енді міне, есейіп ер ағасы болғанымды ойласам, мен сол әңгімелерден адамзат өрісінің өрісін тани берген екем ғой. Менің ұстаздарым әріптен бастап буынға дейін, содан соң ақ қағазға қаламмен өрнек жазуға дейін үйретті. Келе-келе жүйелі оқып, есепті жүйрік шығаруға қол жетті. Осындай уақыт талғысы ғана, өмір өткелдері ғана, тірлік тізбегі ғана менің әжемнен үйренген жақсы, жаман, мақұл, не мақұл деген сөздердің байыбына терең бойлата алды. Әжемнің осылай болған екен деген сөздері мені ғасырлардың шыңырауына сапар шектірсе, бірде құс қанатындай демеп, ілгері ұмтылдырды, биікке самғатты.